Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз түсірілім тобымен кезекті кейіпкерді таныстырмаққа жолға шықтық. Ендеше арнамыздан ажырамай, бізбен бірге болыңыздар. Менің аты жөнім Ақжол Тауқан, сіздермен бірге Хабар арнасы менің өмірім жобасы. Құрметті көрермен, біз дәл қазір Қазақстанның 7 дүркін чемпионы, Азия ойындарының күміс жүлдегері, пара үстел теннисінен спорт шебері Ахат Ауданбековке қонаққа келдік. Ахат мырза? Ой, тамаша жатты болып жатыр. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Майстер. Қалдарыңыз қалай? Майстер ма? Жаттығу ма? Иә, біз Санжар досымыз екеміз, жаттығып жатқанбыз. Ассалаумағалейкум. Жаттығу жақсы өтіп жатыр. Құдай қаласа. Бәрекет. Ахат мырза, бірден іске көшсек, сұхбатта қалай? Әрине, жүріңіздер. Мархабат. Ахат, енді тура жаттығу үстінен түскен екенбіз. Жалпы менің білуімше, сен жеке жаттықтырушы болып қызмет етесің. Және сен бүгінгі күні осы үлкен жарыстарда бой көрсетіп жүрген өзің де жеке меншік ойыншысың. Жеке өзіңнің жаттығуыңа аптасына неше уақыт бөлесің? Шын айтсам, жеке өзім жаттығуыма көп уақыт бөле алмаймын. Өйткені өзім жаттықтырушыларым көп, и солар үйретіп жүріп, өзім де қолымнан келгенше өзім жаттығу жасаймын. Иә, шәкірттерді үйретіп отырып өзім де үйренемін дейсің ғой? Иә, шәкіртті үйретіп өзім де үйренемін. Жақсы, енді жалпы осы спорт түріне қалай келдің? Жалпы осы спорт түріне мен бала кезден келдім. Мен мектепте оқып жүргенде, сол кезде біздің үлкен класстағы балалар теннис ойнайтын, настольный теннис. Сол кезде мен де ойнап көрейінші деп өз-өзімді көрдім біріншіден. Ең басында қиын болды әрине. Жаттығу жасау қиын болды, сонымен қолымнан келмеді. Бірақ өзім қызықтым. Қазір үйренейінші, мен де ана баланы жеңуім керек, ана баланы мен де неге жеңе алмаймын, мен бірінші болғым келеді деп өз-өзіме айтып көрдім де, сонан кейін бастап ақырын-ақырын ойнап үйреніп кеттім. Дәл бүгінгі күнді алайық мысал ретінде. Қаншама жігіттер саған ерекше көңіл бөліп, ойыныңа қарап тұрған кездерін өз көзіммен байқадым. Осы көз қарастарға қалай қарайсың? Саған таңғала қарайтын адамдарға? Негізі таңғалып қарайтын адамдар көп, өте көп. Көбі мақтанады, көбі удивляться етеді. Таңғалады? Таңғалады, иә. Қалай өзі әрең жүреді, бірақ теннисті қатты ойнайды екен ғой деп. Көбі немене теннис ойнағанда кейбіреу менсінбей ойнайды. Бірақ ондайларды сразу соткамен жеңіп кетеміз ғой, наказать етіп жүреміз. Сотка деген ойынның түрі ма? Иә, сотканың түрі. Жоқ, сотка алып соткамен жеңіп кетемін. Ол ракеткамен ойнаса, мен соткамен ойнаймын. А, телефонмен? Телефонмен, иә. Олай да болады. Олай да болады. Негізі былай қарасам, таныс дос балам бар, ол қолына валяп ойнайды ракетканы. Бір спортсмен бар басқа мемлекеттен, оның екі қолы да жоқ. Ауызымен ұстап, ауызымен ойнайды теннисті. Вот сондай адамдар нағыз мотивация деп ойлаймын менен қарағанда. Негізі сөздің шыны керек, маған мотивация ол өмір. Өмір қызықты болу керек, өмірге қуану керек. Шын айтқанда былай, шын өмірмен өмір сүру керек қой, ештеңеге қарамастан. Соны мотивация деп ойлаймын да. Yeah.
Енді осы спортты ең алғаш бастап жүрген күндеріңе оралайық, е? Сенің өзіңнің жаңағы тумысыңнан ерекшелігің бар. Енді осы ерекшелігің осы спортқа келген кезде қандай кедергісін келтірді және оны сен қалай жеңдің? Енді бұл спортқа келгенде ең басына өте қиын болды, шын айтсам, қозға алмадым қатты, шарик үлгермедім, ракеткам дұрыс ұстамадым. Соң кейін ақырын-ақырын бастап-бастап мен дәрежем өсе берді. Соған қарап мен қатты қуанып, одан да екі есе жұмыс істей бастадым. Соң кейін осы дәрежеге жеттім деймін. Ең басында, конечно, әрине қиын болады. Қозғалу жағынан қиын болады. Мықты ойыншыларды жеңу қиын болады. Бұлай ойлайсың, мә, бұлар неден қатты ойнайды, бұларды қашан жеңемін деп. Сөйтсем, тек қана жұмыс жасау керек. Мен өмірге деген қандай жағдайым болмаса да, өмірге мен өте ризамын. Өмірге мәзбін, қуаныштымын. Өйткені менің жақын достарым бар, менің ата-аналарым бар, жақын адамдарым бар, маған көмектесетін, мені де күлдіртетін, мен де олар күлдіртетін, маған мотивация беретін адамдар. Соған өте мәзбін. Енді, Ахат, сен мысалға көп белестен өттің, көп жарыстан жақсы жүлделі орын алдың, мықты ойыншы болдың, қазір бапкерсің. Осы бапкерлікке қалай келдің? Мен өзім программистке оқығам, соны ойлағам, компьютердің алдында отырам, программаны жасайм. Потом бірақ ойладым да, өмір бақы компьютердің алдында отыра берсем, мен жүрісім вообще жаман болып кетеді ғой, мен дұрыс жүре алмай қаламын ғой. Лучше мына тенниске барайын, сүйікті затыма кішкене қозғалайын. Қозғалып бір өмірге деген шын немен өмір сүрейін деген ғой, сол үшін қимыл қозғалыстан. Иә, иә, қимыл қозғалыстан. И өзіме теннис ұнайды, и басқаларды да үйреткім келеді. Етігі көлеңкеде тұралап, өзі үйінде ұзыннан түсіп жатқан жігіттер бар. Оның қасында үлкен шаруа атқарып жүрген азаматсың. Еңбегіңіз жана берсін. Енді бүгінгі жоспарды айтып өтейікші. Біз қазір осы жерден шығып қайда барамыз? Біз қазір осы жерден шығып менің сол жұмыс істейтін официально екінші үйім дейтін ғой, сол жерге барамыз. Мен білуімше, түсінуімше сен аптасына 5 күн, 6 күн жаттығудасың. Иә, мен аптасына 5-6 күн жаттығу жасаймын. Жаттығу жасайсың. Тым қиын емес пе? Жоқ, бұл жұмыс ретінде, если өзіне ұнаса, бұның ләззат алып, түкте қиын емес. Ары қарай ойнай бергім келеді. Жақсы, енді Ахат, сен дәл қазір неше шәкірт тәрбиелеп жатырсың? Қазіргі уақытта менде бір 25-те шәкіртім бар. Жеке өзіңе, өзіңнің өміріңе тоқталайықшы. Сен Шығыс Қазақстан облысының тумасысың. Иә, мен өзім Тарбағатай өңірінің. Тарбағатай ауданынан, Ақжар деген ауылдан боламын. Шығыс Қазақстаннан. Енді қай жылы тудың, қашан Алматыға келдің? Мен 93-ші жылғымын, Алматыда 96-тан бері тұрамын. Уже аптен алматылық болып кеттім десем. Алматылық болып. Мен ерекшелігімді негізі біз менің ата-анам білген жоқ, мен кішкентай кезімнен бері. Мен вроде еңбектеймін, бірақ жүрмеймін. Неге екен деп сондай сұрақтар туылды да, соң кейін барып біраз уақыт өткен соң ғана біз білдік. Енді ата-анама рахмет айтқым келеді, өйткені біріншіден олар маған өмір берді, екіншіден мені аяғыма тұрғызды. Жақсы, енді Ахат, жаңа камерадан тыс уақытта айтып қалдым, мен негізінде тіпті жүре алмаған едім, арба үстінде отырған едім. Осы жөнінде айтып берші, неше жасқа дейін арба үстінде отырдың, қалай аяғыңнан тұрдың? Мен арбаға отырайын деп қалдым, бірақ отырмадым. Маған негізі иглотерапия жақсы көмектесті, аяғыма тұрғызды, аяғым үшінні. Потом операция жасады, лазерная операция. Арнайы Москвадан кеп, бір 2000 жылы. Сол операция маған жақсы көмектесті. Мен пяткамды былай айтса, аяғымды толық жерге басты. Иә, толық жерге түсірдім аяғымды. Содан кейін басып, осылай жүре бастадым. Ал жақсы, арбаға отырайын деп қалдым дедім. Оған дейін қалай? Оған дейін мен балдақпен жүрген. Балдақпен жүрдім. Иә, балдақпен жүрдім. Демек, 7 жасқа дейін сен балдақпен жүруді үйрендің? 5 жасқа дейін мен жүрмегем вообще. Еңбектедің? Еңбектедім болды. Соң кейін барып 2 жыл балдақта жүрдім. Содан кейін 7 жасынан бастап ақырын жүре бастадым.
жалпы адамның бойына ерекшелік жүрегіле пайда болса, мүмкін жаңа апаттық жағдайдан кейін, онда адамның қабылдауы қиын болатын еді. Сен бала болдың, сен кішкентай болдың, сен тәнің бірден үйренді. Дегенмен, осы кішкентай балалар арасында бір мүмкін бір келемеждеу болған шығар. Сіз айтқан сияқты жағдайлар әрине болып тұрады, күнде болып тұрады. Автобуста да болады, былай да өмірде де болады. Бірақ мен оған как бы қатты мән бермеймін, өйткені мен оның бәрін ойласам, жалпы деймін да, өмір өте қиын болып кететін шығар енді. Сол үшін ондай заттарға кішкене мән бермеймін. Өйткені бұл өмір, өмірде бәрі болады. Обществоның несі деп, мышлениесі деп ойлаймын да, біздің общество сондай өз. Ал сен обществоны ойламауың керек, сен өзің ойлауың керек, сен өзің қандай сезінесің, сондай боласың. Демек, көптің көңіліндегі ахат мені қызықтырмайды, мені өз болмысымдағы ахат қызықтырады дейсің. Иә, дәл солай. Енді қарашы, сенің осы сөзіңе байланысты ойласақ, қазақта бір керемет мақал бар. Құлға құл десең өлгісі келеді, биге құл десең күлкісі келеді дейді. Енді мүмкін, саған қырын қарайтын адамдар сенің жеті дүркін үстел теннисінен Қазақстан чемпионы екеніңді біле бермейтін шығар. Білмейді, иә. Иә. Мүмкін сол себепті де. Азия немене жасарының күміс жүлдегері. Жастар арасында Азияны онда білмейді. Жеті үш жерде жұмыс істейтін тырпындап еңбек қор екенінде де білмейтін шығар. Үш жерде жұмыс істейтін деп қалдым, иә? Кешірім сұраймын. Ахат, мысалға осы жүріспен үш жұмыс орнына бірдей қатынау қаншалықты қиын жеке басыңа? Жаяу жүрсең қиын енді. Абылай машинамен қиын емес. Көлікпен қиын емес? Көлікпен қиын емес, сол болашақта көлік алу керек. Сен әлі бойдақсың? Иә, мен әлі бойдақпын. Қашан отбасын құрасың? Құдай бұйырса енді жыл сайын айтамын, осы жылы бұйыртқаны болады. осы жылы деп қойып жүрсің? Иә, бәрін сөйтіп айтамын енді, бұйыртқаны болады. Атаның асыға күтіп отыр. Атана иә, асыға күтіп отыр. Жалпы, сен қалай ойлайсың? Осы сенің тағдырластарыңа, сенің замандастарыңа үйлену қаншалықты маңызды? Оның маңызды екенін бәріміз білеміз, бірақ қаншалықты маңызды? Мен ойымша үйлену деген ол... Үйлену деген мен үшін ол ең маңызды зат деп ойлаймын. Өйткені әр адам өз деген ұрпақ қалдырып кету керек. Осы әлемге біз келгенде жақсы заттар жасап, жақсы істер жасап, өз артынан ұрпақ қалдырып кетуің керексің. Қазіргі мынау көгілдір экранның ар жағында отырған өзіңнің тағдырластарыңа бір үш кеңес берші. Енді ең бірінші кеңесім ештеңеге қарамай, ештеңеге мән бермей өз өміріне риза болып, өмір сүріп, қуанып өмірге, өйткені өмірің қандай болмаса да, ол бірақ өмір басқа, өмір сенде болмайды. Иә. Екіншіден, жақсы заттар жасап, жақсылыққа ұмтылсаң, сол кезде сенде де бәрі жақсы болады деп мен санаймын өзім ойымша. Жалпы, сен сияқты үлкен жетістікке жету үшін бойында ерекшелігі бар адам алдымен нені мойындау керек? Алдымен өзін қабылдау керек. Өз-өзін қабылдаса, өз-өзімен шын болса, сол кезде бәріне жетеді деп есептеймін. Енді, Ахат, бізге ең үлкен арманың туралы айтып берші. Қандай арманың бар? Бізде мына стол теннисін үлкен даму кезеңі болды да, сол кезде біздің президент Қасым Жомарт Кемелович Тоқаев, сол кісі арқасында біздің теннис үлкен қадамдарға басты, үлкен залдар ашылды. Сол кісінің арқасы, сол кісі осы Қазақстан теннисі мен естігенімше президенті болды, федерацияның президенті болды. Енді мен арманым, енді хотя бы бір ақ рет сол кісімен теннис ойнау мүмкіндік болса, сол арманыма жету. Енді жасы үлкен арманыңа жет деген тілектемізде. Рахмет. Аумин.
Құрметті көрермен, біз Ахат қызмет ететін спорт клубтың әкімшілік ғимаратына келдік. Солай ғой? Иә, дәл солай. Біздің спорт клубқа келдік. Біздің спорт клубта 22 спорт түрінен не бар? Вид. Иә, 22 спорт түрі бар. Түрі бар, иә. Жалпы неше спортшы тәрбиеленеді? Бізде жалпы 716 спортшы тәрбиеленеді. 716 спортшы бар. Иә, 716 спортшы бар. Өте үлкен мекеме екен енді тағы қандай мағлұмат айта аласыз? Қалған информацияны іштен көрсек болады. Жақсы, кеттік. Осы мүгедектерге арналған әлеуметтік жағдайын жасау, олардың жаңағы дене шынықтырумен және спортпен айналысу мақсатында еліміздегі 2008 жылы ашылған алғашқы спорт клубы бүгінгі таңда 716 мүгедек спортшылар клубымызда жаттығады. Оның ішінде есту қабілеті төмен спортшылар, көру қабілеті төмен спортшылар, тірек қимыл аппараттары зақымданған спортшылар осы клубта 22 спорт түрі бойынша жаттығады. Бүгінгі таңға енді 2 алтын, 2 күміс және 9 қола сурдо олимпиадалық ойындардың жүлдегері осы клубта жаттығып өз шеберліктерін шыңдауда. Бұл жерге келіп жатқан спортшылардың барлығы да жігері мықты, қайсар жандар. Өздерінің мынау деген мүмкіндіктердің шектелуіне қарамастан, спортшы болсам, ел намысын, көк байрағын бізде мынау денсау спортшылардан кем болмай мен де көтеремін деген үлкен жігер жаңағы намыспен келеді. Мынау не біздің клубтың администрациясы. Осы кісілерге рахмет айтқым келеді. Осы спортсмендерге сеніп мүмкіндік бергендеріне. Мынау біздің спортшыларымыз, иә? Иә, лучший дәреже жеткен спортшылар. Әлем чемпиондары, ине олимпиада чемпиондары, сурдо олимпиада чемпиондары. Тамаша. Енді мынау сенің екінші үйің ғой. Мынау менің екінші үйім, сөйтіп айтсам да болады, иә. Осыған үлкен рахмет. Осы үйге точнее. Бүкіл спорт түрінен қатысатын адамдардың суреттері орнатылған екен. Мынау спортқа қатысқандар. Шахмат, стрельба из лука. Міне бізде тағы волейбол бар. Міне қалай көріп тұрсыздар. Мынау Илья Кирилл міне. Кирилл Илькевич. Иә, Кирилл. Бірінші орын алған плаваниядан. Әлем чемпионы болған. Алтын алды. Күміс. Армрестлинг бар, плавание, стол теннисі. Өздеріңіз көріп отқандай. Бақат мынау арнаулы мектеп-интернатта оқыған. Арнаулы мектеп-интернатта оқыған. Сол мектеп-интернатта жүргеннен бастап жаңағы теннис, стол теннисі спортымен айналысқан. Мен 2016 жылы келгеннен бастап Ахатты жақсы спортшы екенін, осы уақытқа дейін Қазақстанның көп дүркін чемпионы болды. Жаңағы үлкен жаңағы байрақты жарыстарда ел намысын Алматы қаласының жаңағы үздік жаңағы чемпион болуына бірінші орыннан көрінде өз еңбегін сіңірген, аянбай еңбек етіп жүрген жаңағы спортшы үлкен жарыстарда өзі-өзге дейін өзі кейін мінекей қазір жаттықтырушылық жұмыстар істеп жүр. Жаттықтырушылық жұмыс істеумен қатар өзі шәкірттер тәрбиелеп жатыр. Онымен қатар бүгін мінекей жақында аяқталған паралимпиадалық ойындарда өзі әлі күнге дейін жаңағы әрі ойыншы әрі бапкер дейді ғой. Сондықтан мына балалары әбден өсіп жетіліп өзінің дәрежесіне жеткенше оқушы балалар, жас балалар солар жеткенше өзі ойнап әлде Қазақстанның чемпионы атағын ешкімнен жаңағы берер емес. Әлі күнге дейін жаңағы айтады ғой, суға салса батпайтын, отқа салса жанбайтын деген сондай бір мақтаулы жігіттеріміздің бірі Ахат. Сондықтан жастарға, болашақ жастарға үлгі болатындай біз жаңағы осындай бір азамат тәрбиеледік деп қуанамыз. Командасын жаңағы жарыстарға, түрлі жарыстарға апарып жүр. Иә, Қазақстанның чемпионы болып, балалары жүлдегер болып сөйтіп бастады. Енді болашақта енді үлкен үміт күтеміз. Жалпы бүкіл адамға өте пайдалы спорт. Бірінші кезек ол көзге пайдалы, зеренеге, реакцияға, жаңағыдай тез ойлау керек. Көбісі ойлайды теннисті мысалы бір орында тұрып оңай спорт деп ойлайды да көбісі. Негізі бірақ физически жағынан ол өте қиын спорт. Ахатқа бірінші кезек дос болып келемін, әріптес, бір командадай
oynadık Алматы қаласында. 2014 жылдан бастап таныйм. Қахат енді спорт шебері, біраздан қанша чемпион Қазақстан алды, бірінші орын. Мықты тренер ол ше қазір. Жақсы түсіндіреді, кішкентай балдармен жақсы жұмыс істейді. Онымен ойнау өте қиын. Жаңағыдай қалай екенде минустарына қарамау керек. Минустарына қарамағанда қимылдамайды деп ойлаймыз көбісі. Бірақ керек кезде кәдімгідей жүгіріп кетеді. Мынандай қиын доптарды шығарып, мықты ударлар жасап деген сияқты техника жағынан ше. Сол жағынан біз кейбір таңғаламыз, қалай ойнайды, қалай ойнайды деп ше. Адам ретінде, дос ретінде жақсы дос, адал дос. Өте мен Ахатқа қалай деп зависть дейді, белая зависть бар менде мысалы. Ол өте позитивный адам да. Мен оны вообще қанша жыл болды? 8 жыл таныспыз ба примерно? Вообще былай көрген жоқпын, бүйтіп расстроение бүйтіп жүргенше настроениесі жоқ деген сияқты. Всегда күліп жүреді. Постоянно күліп ойнап, күліп ойнап, қайда жүрсе де күліп ойнап. Біз енді былай ғой, настроение ауыса береді, ол да бір настроение всегда күліп ойнап. Даже ода бір қиын жағдайлар болып қалса да көрсетпейді, всегда күліп ойнап жүреді да. Мен соған таңғаламын негізі. Любой адаммен тез тіл табысы керек та. Тез тіл табысып, уже кәдімгі бір 100 жылдай танысқандай бір жаңағы бір сағат адаммен сөйлесіп те уже сразу қарым қатынас тауып алады. Екі үшті дос болып кеттік та әрі қарай. Бірінші класстан бастап сыныптан 9-шы класқа дейін интернатта оқыдым мектепте. Ол жақта біз қонып оқитынбыз. Бір апта сол жақта болатынбыз, суббота, воскресенье ғана үйде. Содан кейін ол интернатты бітірген соң мен колледжге бардым. Техник программист мамандық бойынша. Қиындықтар әрине болады. Былай қарасаң сау адамдарда қиындықтар болады. Ал бізде ол қиындықтарды, например, екі есе, үш есе. Бірақ адам өзінен байланысты. Үйде жата берсем, ол ештеңке өзгермейді деп ойлаймын да сол. Ештеңе өзгермейді, ешкім ештеңкесі кетпейді. Сол үшін мен өзім үшін барам да, өзім тірлігім үшін, өзім еңбегім үшін, өзім ары қарай даму үшін. Депрессияға шын айтсам мен түспеппін. Өйткені мен кішкентай кезімнен естіп келе жатқан сөздер ол, мен уже үйреніп қалғанмын ол сөздерге. Мысалы, например, мен кішкентай кезімде бір досым бар, соның үйіне баратын, екеуміз араласатынбыз, сөйлесетінбіз. Соның туыстары айтатын, сен басқа бала дос таппадың ба, неге бұл баламен араласасың, басқа дені сау бала тапсай деп. Сондайды естідім. Сон кейін тағы да не. Теннис ойнағанда, мысалы, тенниске бір федерацияға барып жүрдім да, өңкей қатты ойнайтындар. Ол кезде қатты ойнағым келді, өскім келді. Сол кезде бір кісі айтқан, ой, мен не үшін ақша төлеймін осы? Осы ақша төлеп, мен осы инвалидпен ойнау үшін, мүгедекпен ойнау үшін ақша төлеймін ба? Мен онымен ойнағым келмейді деп айтқан, сонда естігем. Былай қатты мұнайуға болатын еді, не істеуге болатын еді, бірақ түсіну керек қой, что жылап, не істеу, мұнайсам ештеңке өзгермейді. Мінекей, құрметті көрермен, сонымен Ахат Ауданбековпен бірге оның спорт клубына арналған экскурсиямыз аяқталды. Үлкен рахмет. Сіздерге үлкен рахмет айтамын. Еңбегіңіздің жемісін жеңіз. Үлкен арманыңыз орындалсын. Үлкен-үлкен биіктерден көрейік. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Уақыт бөліп бізге сенген үшін рахмет. Ахат Ауданбеков. Алып армандарының соңында адымдап келе жатқан қазақтың қарапайым ұлы. Бүгінге дейінгі жеткен ұшан теңіз жетістіктерімен таныстыңыздар және алдағы жоспарларынан да хабардар болдыңыздар. Ендеше сәттілік тілек қояйық. Қадірлі көрермен, біз бүгінгі шығарылыммен менің өмірім жобасының екінші маусымын аяқтаймыз. Өткен бағдарламалардың қайсыбір кейіпкерін алсаңыз да, үлкен жетістікке жақындарының демеуімен жеткенін байқайсыз. Біреуге анасы, ал екіншісіне әкесі, үшіншісіне жеке отбасы немесе достары қолдау көрсеткен. Ал қолдау адам баласы үшін ең маңызды дүниелердің бірі екені баршаңызға белгілі. Ендеше жақындарыңызға қолдау көрсетіп жүріңіз. Өйткені сіздің жақыныңызға сізден жақын басқа кім бар? Баршаңызға бармақтай бақ тіледім. Таудай талап бергенше бармақтай бақ берсін демей ме қазақта? Сіздермен бірге болған Ақжол Таухан және менің өмірім бағдарламасы.